Армысыздар, құрметті көрермен, бастақ парат ғарнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Динара Кунафина, Сурда Аудармада, Жанбота Сәрсенбаева. Елде астық жина осы айдың аяғында басталады. Маңызды науқанға тыңғылықты дайындалу керек. Асқар Мамин өңір башыларына осыны жүктеді. Елдегі қоймаларға 27 миллион тоннадан аса астық сақтауға мүмкіндік бар. Үкімет басшысы құрғақшылыққа қарамастан биыл астық тапшылығы болмайды деп сендірді. Одан бөлек батысқа және сыр өңіріне жемшөп жеткізу мәселесі реттелгенін айтты. Жемшөп сатып алу үшін үкімет резервінен Маңғыстау және Қызылорда облыстарына 3-6 миллиард теңге бөлінді. Жемшөп дайындалуға қосымша 43,1 мың тонна арзан дизель отыны бөлінді. Республикадан кесек жемшөпті шығаруға және жемдік астық экспортына квота беруге уақытша тыйым салынды. Қабылданған шараларды арқасында жемшөппен қамтамасыз ету мәселесі жалпы тұрақтанды. Егін жинауға дайындық мәселесінде жұмыстарды қаржылай және материал техник қамтамасыз ету бойынша барлық шаралар қабылданды. Жалпы Қазақстан болжам бойынша өзін астықпен толық қамтамасыз етеді. Еліміздің кей өңірлерінде 1 қыркүйектен бастап электр тарифі қымбаттауы мүмкін. Табиғи монополияларды реттеу комитеті төрағасының міндетін атқарушы Асхат Жапсарбайдың айтуынша, аумақтық департаменттерге энергия өндіру және таратуға қатысты қызмет түрлеріне тариф көтеру туралы өтінімдер келіп түскен. Бағаны Қостанай, солтүстік Қазақстан және Ақтөбе облыстарында күзден бастап өзгерту қарастырылып жатыр. Алайда тұтынушы қалтасына түсетін салмақты барынша азайтамыз, деді комитет басшысы. Еске салайық, электр қуатын өндірушілер үшін елде тариф 1 сәуірден бастап көтерілген, ал кей аймақтарда коммуналдық төлем 1 шілдеден бастап қымбаттаған. Қазіргі уақытта мына өңірлер бойынша бізде тариф көтеруге табиғи монополия субъектілері өздерінің өтініштерін жолдаған. Ол өтініштер қазіргі уақытта қарастырылуда. Бірақ біз мына халық үшін тарифті көтермеуге барлық мүмкіндігімізді жасаймыз және ол біздің ойымызша мына халық үшін үлкен әсерін бермейді. Төтенше жағдай кезіндегі тариф түсіруін еске алатын болсақ, 80%-дан көп субъекті, табиғи монополия субъектілері сол деңгейден жоғары тариф көтерген жоқ. Елдегі мұғалімдердің барлығы 25 тамызға дейін вакцина салдыру керек. Үкімет басшысы Асқар Мамин осылай деді. Ол жаңа оқу жылына тыңғылықты дайындалу қажеттігін ескертті. Қазір Алматы, Шымкент қалаларында, сосын Түркістан облысында екпе салдыру қарқыны жоғары екен. Бірақ Маңғыстау мен Атырауда вакциналау тым баяу жүріп жатыр. Сондықтан премьер-министр осы өңір басшыларына вакциналау мәселесіне мұқият қарау керектігін айтты. Барлық өңірлер мен мемлекет органдар вакцина салдырудың қажеттігі туралы ақпараттық жұмысты кеңейтсін. Бүгін күні тіркелген ашық пайдаланушылар саны 4 миллион астам. Қазірдің өзінде жобаға 111 мың бизнес субъектісі қатысады. Бизнеспен жұмысты жалғастырып, жобаға қатысушылар саны ұлғайту керек. Елде той томалақ әлі азаймай тұр. Үндеттің өршіп тұрғанына қарамастан мереке ұйымдастыратындардың қатары сиреген жоқ. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой осылай деді. Сол себепті ол мониторингтік тексерісті күшейту қажеттігін атап өтті. Сосын үкімет басшысына қауіпті аймақта орналасқан өңірлерде демалыс күндері қатаң локдаунды сақтай берейік деген өтініш айтылды. Асқар Мамин министрдің бұл өтінішін құп алды. Одан бөлек ведомство басшысы елде эпидемиологиялық ахуал бірте-бірте тұрақталып келе жатыр деді. Соңғы 3 аптада вирус жұқтырғандар саны азая бастағаны байқалады. Ал өткен тәулікті елде коронавирус инфекциясын 7034 адам жұқтырған. Оның ішінде Нұр-Сұлтан қаласында 735, Алматы қаласында 1403, Қарағанды облысында 1049 жағдай тіркелді. Ал елімізде инфекция жұқтырғандардың жалпы саны 708379-ға жетті. Алматы облысында коронавирус жұқтырғандар саны күрт көбейді. Соңғы тәулікте өңірдегі 477 адамнан індет белгілері анықталған. Олардың 68-і мектеп жасындағы балалар. Мамандардың айтуынша, мұндай жағдай тіпті өткен жылы да болмаған. Сырқаттанғандар көрсеткішінің өсуі соңғы 2 аптада 0,9%-тен 1%-ке жетті. Негізінен Алагөл, Балхаш, Ескелді, Қаратал, Керебұлақ, Панфилов, Сарқан және Кеген аудандарында өсім көрсеткіші сақталып отыр. Айта кетейік, аймақта былтырдан бері 38 мыңнан аса адамнан коронавирустық инфекцияның белгілері байқалған. Былтыр карантин басталғалы бері кішкене адамдар
карантин талаптарын сақтап той жасамап еді. Бұл өршіп баратқанына қарамастан да, тыйым салынғанға қарамастан да, өстіп той жасап жатыр. Бізде мониторинг топтар қазір жұмыс істеп жатыр. Күніне кем дегенде 4-5 жағдай той жасағанмен анықталып жатыр. Ол бір тойда 300 адамнан, 200 адамнан келеді. Қарағанды облысына қытайлық Верасел вакцинасының 40 мың дозасы келіп түсті. Бұл көлем 20 мың тұрғынды иммундау үшін жеткілікті. Вакцина екі компоненттен тұрады, қос бөлікті егу арасы, кемі 21 тәулік болуы тиіс. Аталған вакцина емханада қосымша аурулар мен есепте тұрған зейнеткерлерге салынады. Себебі инеактивті екпе барынша жеңіл өтеді. Яғни онда ауруды тудыруы мүмкін вирустың бір бөлігі жойылады. Нәтижесінде оның антидене тудыратын қабілеті сақталады. Айта кету керек, Верасел препаратын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мақұлдаған. Қарағанды облысында екпенің екі компонентін қабылдағандар саны 340 мыңнан асты. Жеңілдік дегені жаңағы вакцина салғанда адамға жаңдай реакциясы аздау. Тек қана салған қолға салынады, иыққа салынады, сол салынған жерде кішкене ауырады, бас ауруы мүмкін, сондықтан кішкене жеңілдік деп айтып жатыр бізге. Саны шектеулі бар жоғы, қазіргі уақытта біз 500 адамға ғана алдық. Соны бүгіннен бастап жасап жатырмыз. Енді саған жасаймын, саған жасамаймын демейміз. Біз келген адамға неден жаңағы компьютердің базадан тексереміз. Біздің поликлиникаға тіркелген ба? Тек қана өзімізге тіркелген адамдарды ғана жасаймыз. Ақтауда тағы бір жылжымалы егу кешені пайда болды. Соңғы кезде қала тұрғындары екпе алуда белсенді. Әсіресе демалыс күндері емдеу мекемелеріне тұрғындар көптеп келеді. Мәселені шешу үшін Қарақия ауданынан жылжымалы медициналық бекет алдырылды. Қазір ол 7-ші шағын аудандағы нөмір 1-ші емхананың ауласында тұр. Мұнда коронавирусқа қарсы дәрі-дәрмек қоры жеткілікті. Күніне кемі 300-400 адам вакцина салдырады. Екпе алатын адамның көбеюіне байланысты облыстық денсаулық сақтау басқармасымен шешім қабылданды. Қарақиялық аудандық аурухананан жылжымалы медициналық пункт жіберілді бізге. Жұмыс кестесі бойынша таңғы 8-ден бастап кешкі 8-ге шейін жұмыс істейді, демалыссыз. Сонымен елде екпенің бірінші компонентін алған азаматтар саны 6 миллион 183 мыңнан асты. 4 миллион 819 мың 587-сі толық вакциналанған. Коронавирусың тез жұғатын дельта штамы тіркелген елдер саны артты. Бұған дейін ол 142 мемлекетте анықталса, бір апта ішінде көрсеткіш 148-ге жеткен. Одан бөлек кейінгі күндері вирусың альфа, бета және гамма штамдарының да таралу географиясы кеңейген. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес әлемде бір аптада коронавирусты жұқтырудың шамамен 4,5 миллион дерегі расталған екен. Ең көп оқиға солтүстік және оңтүстік Америкада тіркелді. Ақшта COVID індетінен өлім жітім көрсеткіші артып кетті. Рейтерс ақпарат агенттігінің хабарлауынша, елде соңғы тәулікте коронавирус індетінен 1000-нан астам адам көз жұмды. Сонда қауіпті инфекция сағат сайын 42 адамның өмірін жалмаған. Дәрігерлер аймақтағы эпидемиологиялық ахуалдың күрт нашарлауына алаңдаулы. Таяуда елде міндетті маска тағу режимі 2022 жылдың 18 қаңтарына дейін ұзартылды. Осылайша мамандар адамдар көп шоғырланатын жерде вирустың таралуын тоқтатпақ ниетте. Жергілікті билік қоғамдық көліктерді вокзал мен әуежайлардағы санитарлық талаптар қатаң сақталу шарт деген талап қойды. Айта кетейік, бүгінде ақш вирус құрбандарының саны бойынша әлемде көш бастап тұрған ел. Елде пандемия басталғалы 629 мың адам осы кеселден қайтыс болған. Австралиялық Qantas Airways компаниясы қызметкерлерімен коронавирусқа қарсы екпе алуды талап ететін жариялады. Мәлімдемеге қарағанда бірлестік ұшқыштары, жол серіктері және әуежай қызметкерлері қарашаның 15-іне дейін, ал қалған жұмысшылар 2022 жылдың наурыз айына дейін вакциналануы тиіс. Qantas Airways компаниясы бұған дейін шекара ашылған соң халықаралық рейс жолаушыларынан вакцина талап етілетінін хабарлаған еді. Ал індетке қарсы шектеулерден соңғы 2 айда бірлестіктің 2,5 мыңға жуық қызметкері жұмыссыз қалған.
Коронавирусқа қарсы екпе, қайта-қайта еңізілетін шектеулермен шекараның жабуға тоқтау салатын жалғыз жол. Бұл компанияның жұмыссыз отырған қызметкерлерінің еңбек орындарына оралуына да көмектеседі. Ең бастысы, біздің қауіпсіздігімізді қамтамасыз ететін болады. Қырғызстанда екпе салдыруға тиіс азаматтардың 25% вакциналанды. Денсаулық сақтау өкілдерінің мәлімдеуінше препараттар туралы теріс әрі тексерілмеген ақпарат таратылмаса, екпе салдырғандардың саны одан да жоғары болар еді. Ал осы кезде қырғыз дәрігерлері Казвак вакцинасын қолдануға дайын, олар сарапшылардың тәуелсіз комитетінің нұсқауларын күтіп отыр. Елде жаппай вакциналау басталғалы бері 586 мың адам екпе салдырды. Бұл вакцина алуы міндетті халықтың 1/4 бөлігі. Әсіресе оңтүстік өңірдің тұрғындары белсенді. Медицина қызметкерлері мен билікке жұрттың сенімі көп болса, вакциналау қарқыны үдейе түсіреді дейді. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері. Кейбір аудан елдегі орташа көрсеткіштерден артта келеді. Вакциналау бойынша ақпаратты қолдауды күшейтуге тиіспіз. Бұл жұмысымызды тоқтатсақ, екпелерге қарсы түрлі жалған мәлімет тарай бастайды. Ал бұл ұлттық вакциналау науқанымызға кедергі келтіреді. Қырғызстанға ресейлік Спутник V, еуропалық AstraZeneca, қытайлық Sinopharm және қазақстандық Казвак вакциналар жеткізілді. Ресейлік мен қытайлық препараттар бүкіл ел аумағында қолданылып келеді. Ең кең тарағаны және қол жетімдісі Sinopharm препараты. Оны тіпті әуежайға ұшып келгенде салдыруға болады. Ал 56 жауынгерде жанама кері әсер байқалғаннан кейін AstraZeneca-ны қолдануды уақытша тоқтатты. Казвак тексерудің соңғы сатысын өтіп жатыр. Біздің дәрі-дәрмектер департаменті ұсынылған барлық құжатты қарастырып жатыр, және жетіспей жатқан құжаттарды сұрап үлгердік. Сондай-ақ бұл вакцинаны сарапшылардың тәуелсіз комитеті де тексеруде. Тиісті нұсқаулар алғаннан кейін бірден қолдана бастаймыз. Қазақстанда шығарылған вакцинаның 25 мың данасы қайырымдылық көмек ретінде шілде айының басында жеткізілді. Оның жарамдық мерзімі 6 ай. Денсаулық сақтау министрлігінің өзі оны тезірек қолдануға мүдделі. Ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін халықтың 70%-ын вакциналау керек. Ернат Мелісұлы, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Кабулден Ауғанстан, Германия және Еуропалық одақ елдерінің азаматтары Ташкентке эвакуацияланып жатыр. Қазірге дейін 260-тан астам адам Өзбекстан астанасына жеткізілген. Кейін бұл азаматтар Люфганза әуе компаниясының арнайы рейстер арқылы Франкфуртке ұшып кетеді. Бұл жөнде Германияның Өзбекстандағы елшілігі мәлімдеді. Бүгінгі күнге 3 рейс жоспарланған. Ал Өзбекстанның азаматтық ұшақтары Ауғанстан әуе кеңістігін айналып ұша бастаған секілді. Күні кеше ғана Ташкент, Дели, Ташкент бағыты бойынша кезекті рейсін жасаған Өзбекстан Airways компаниясының әуе кемесі Үндістанға Ауғанстан арқылы емес, Иран арқылы жеткен. Салдарынан ұшу уақыты 2 сағат 30 минуттан 3 сағат 53 минутқа дейін ұзарған. Еуропалық одақ Ауғанстан халқына қолдау көрсету үшін талибтермен келіссөз жүргізуге дайын. Бірақ талибан қозғалысының билікке келуін мойында олардың алдағы іс-әрекеттеріне байланысты. Еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Барель кәрі құрлық елдері сыртқы істер министрлерінің шұғыл бейне конференциясында осылай деп мәлімдеді. Ол талибтермен байланысып отыру жағдайды реттеудің бірден бір жолы деп ашық айтты. Еуроодақ өз азаматтары мен жергілікті ауғандарды көшіру ісін жалғастырмақ. Бұл шамамен 400-дей адам. Талибан соғыста жеңіске жетті, сондықтан бізге олармен сөйлесуге тура келеді. Гуманитарлық апатпен көші-қон дағдарысын еңсеру үшін біз талибтермен келіссөздерге тез арада кірісуіміз керек. Тұрғындарға қолдау көрсетуіміз үшін қолайлы жағдай жасаймыз және адам құқықтарын аяғасты етпеу үшін барлық тетіктерді пайдаланамыз. Ең басты мақсатымыз Ауғанстандағы еуропалықтарды және 20 жыл бойы бізбен бірге жұмыс істеген елден кеткісі келетін жергілікті азаматтарды аман есен көшіріп алу. АқШ Кабулдағы дипломатиялық миссия өкілдерінің санын қысқартып, елге қайтатындарын көшіріп алды. Бұл туралы осы елдің мемлекеттік департаментінің ресми өкілі Нед Прайс мәлімдеді. Ол Ауған астанасында қалған дипломаттар америкалықтар мен ауған жақтастарын көшіруге көмектесетінін жеткізді. Сондай-ақ Кабулға Ауғанстанда елші болған Джон Бас барады. Ол онда логистика жұмысына басшылық жасайды.
Our team is working hand in glove with military colleagues to help load planes safely and securely. Біздің тобымыз ұшақтарды тез және тиімді толтыру үшін әскерлермен жұмыс істеп жатыр. Біз дипломаттар санын қажетті шектеуге дейін қысқарттық. Енді елшіліктен алып кететін басқа қызметкер жоқ. Қалдыратынын қалдырдық. Ауғанстандағы билікті басып алған тәліптер Джо Байденнің беделін түсірді. Соңғы сауалнама нәтижесі оның рейтингі. АҚШ президенті атанған сәттен бергі ең төменгі көрсеткішке құлдырағанын көрсеткен. Америкалықтардың 46% ғана ақ үй басшысының қызметін оң бағалаған. Жергілікті ақпарат құралдары да Байденнің танымалдылығы Талибан Кабулға кіріп, билікті еш қарсылықсыз өз қолына алғаннан соң төмендеген жарыса жазуда. Екінші бір сауалнамада ақш азаматтарының 50%-ке жетпейтін бөлігі Байденнің биыл Ауғанстандағы әскери және дипломатиялық істі басқарғанын құптайтынын білдірген. Ақ үй әкімшілігі Ауғанстан орталық банкінің резервтерін уақытша бұғаттап тастады. Олар ақштың федералды қор жүйесі және америкалық қаржы ұйымдарымен басқарылып келген. Осылайша енді тәліптер қорды пайдалана алмайды. Сәуірдегі мәлімет бойынша Ауғанстан орталық банкінің резервтері 9,5 миллиард долларға жуықтаған. Оның көбі қазір Ауғанстаннан тыс жерде екен. Біраз қор ақшта сақталған. Бұған дейін ақ үй әкімшілігі Ауғанстанға ірі көлемде доллар жеткізуді де тоқтатты. Германия тарапыдан тәліптер билікті басып алса, мемлекетке қаржылай көмек көрсетуін доғаратынын ескерткен еді. Негізі немістер ресми Кабулға жыл сайын 430 миллион еуро бөліп отырыпты. Өзгеде жаңалықтар. АҚШ-тың Калифорния штатында орман өрті басылмай тұр. Тілсіз жау Гризли Флетс қаласына дейін жеткен. Салдарынан қаланың ондаған ғимараты отқа оранды. Аймақтағы мектеп пен пошта кеңсесі де күлге айналды. Апаттан екі адам жарақат алып ауруханаға түсті. Естеріңізге салайық, Калдор деп аталатын орман өрті өткен аптада тұтанған. Қатты жел тұрғандықтан жалын 12 мың гектар жерге лезде шарпыған. Жүздеген адам эвакуацияланды. Аймақта төтенше жағдай режимі жарияланды. I physically saw my home, which is a pile of ash. Өткен түні қаламыздың отқа оранғанын өз көзімізбен көрдік. Үйім толық жанып кетті. Тұрып жатқан ауданда бірде бір ғимарат қалмады. Боливияның Сан-Матиас қаласында қою қара түтін басты. Қызыл жалында ауыздықтау үшін аймаққа тікұшақтар тартылған. Шаһары апат аймағы деп танылды. Сарапшылар жыл басынан бері Боливияда 24 мың гектар жер телімі өртенгенін хабарлайды. Бұл жер апатты аймақ деп танылып отыр. Елдің орталық билігі, ішкі істер министрлігі мен еріктілер күштерін біріктіріп, табиғат апатымен күресіп жатыр. Өкінішке орай өртті бақылауға ала алмай отырмыз. Алапат өрт Францияның Ривьера қаласында да ұшығып барады. Осыған орай аймақтағы мыңдаған тұрғын мен саяхатшы өзге жерге кетуге мәжбүр болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша от 5 мың гектар жерге шарпыған. Апаттан 20-дан астам адам түтінге тұншығып жарақат алды. Ал Гаитиде ауруханалар жойқын жер сілкінісінен жарақат алғандарға толып, жапа шеккендерге уақытылы көмек көрсетілмей жатыр. Салдарынан дәрігерлер медициналық жәрдемді аурухана дәлізі мен емдеу мекемесінің алдында көрсетуге мәжбүр. Көшелерде уақытша шатырлар тігілген. Жалпы зілзаладан 10 мыңға жуық адам жарақат алған. Іс-түссіз жоғалып кеткендер де көп. Табиғат апатынан бірнеше ірі аурухананың қирап қалуы жағдайға ушықтырып отыр. Мен қызымды ауруханаға кеше әкелген едім, бірақ дер кезінде көмек көрсетілмей, дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Қайғыдан қан жұтып отырмыз. Менің үйім қирап қалды, қай жерге барып паналайтынымды білмеймін. Қазір далада өмір сүріп жатырмыз. Өткен түні жауының астында қалдық. Бізге көмек керек. Еске сала кетейік, Гаитиде сенбі күні 7,2 балдық жер сілкінісі болып, 2 мыңға жуық адам қаза тапты. Мыңдаған ғимарат пен үй қирап бүлініп, 30 мыңнан аса отбасы баспанасыз қалған. Ал зілзаладан кейін дәл осы елдің оңтүстік шығыс бөлігіндегі Грейс дауылы соғып, елдегі жағдайды тіпті нашарлатып жіберді. Табиғат апатынан іздестіру құтқару жұмыстары уақытша тоқтатылған.
Екі келі есірткі. Алматы Екатеринбург тас жолының бойында тоқтатылған көліктен осынша көлемде марихуана табылды. Қарасура 2021 профилактикалық шарасы барысында Жамбыл облысының жол патрульдік полициясы мен Мойынбұлақ ауданы тәртіп сақшылары Toyota маркалы автокөлігін тоқтатқан. Тексеру кезінде қызметтік ит есірткі тапты. Тәртіп сақшылары 29 жастағы көлік жүргізушісін бірден қамауға алған. Енді ол қылмыстық кодексің 296 бабы 4 бөлігіне сәйкес, яғни аса ірі көлемде есірткі сақтағаны үшін 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Футболдан Қазақстан Кубогының ойындары Амангелді Сейтхановты еске алумен басталады. Еліміздің кәсіпқой футбол лигасы осындай шешім қабылдады. Бүгін 18 тамыз күні ойналатын Ордабасы Қызылжар арасындағы матчтан бөлек ширек финалдағы 4 ойында 1 минут үнсіздікпен басталады. Қазақ футболының дамуына өз үлесін қосып, талай футболшылардың жалындап өнер көрсетуіне септігін тигізген спорт журналисі, комментатор Амангелді Сейтхановтың мезгілсіз қазасы қазақ футболына ауыр тиген рас. Сондай Қызылжар командасында ойнайтын ұлы Ерасыл Сейтхановқа да арнайы көңіл айтамыз делінген Қазақстан футбол федерациясы таратқан хабарламада. Айта кетейік, алғашқы матчтар 21 және 22 тамызда, ал қарымта матчтар тура бір айдан кейін болады. Қазақстан кубогы 28 қарашаға дейін жалғасады. Бүгін белгілі спорт журналисі Амангелді Сейтхановтың денесі қара жерге табысталды. Марқұм туған жері Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданы Мақанша ауылына жерленді. Венгрияда дәстүрге айналған қайықтар жарысы өтті. Жыл сайын ұйымдастырылатын ерекше доданың ережесі бойынша, қатысушылар су бөлігін қолда бар заттан жасап шығару тиіс. Сайыскерлердің бірі қатты қағаз, енді бірі бөтелке, шыны бөшке немесе велосипедтің бөлшектерін қолданған. Талап бойынша қайық қоршаған ортаға еш зиян тигізбеуі тиіс. Жарыс Дунай өзенінің бойында өтті. Оның қорытындысы бойынша пицца пішінде және мультфильм кейіпкерлеріне ұқсаған қайықтар ерекше көзге түсті. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге тамам. Келесі эфирде кездескенше бас ақпараттық арна қосулы болсын.